Саламатсыңдар ма оқушылар? Бүгінгі өтетін тақырыбымыз карбон қышқылдары. Сабақтың мақсаты карбон қышқылдарының құрамына, құрылысына, жіктелуіне, қасиеттеріне түсінік беру және бейорганикалық қышқылдардан айырмашылығын түсіндіру. Сабақтың міндеттері карбон қышқылдары туралы түсінік беру, карбон қышқылдарының негізділігін анықтау, карбоксил тобы және оның құрылысы бойынша түсінік беру. Сабақтың бағалау критерийлері: карбон қышқылдарын жіктей алады, карбон қышқылдарын негізделуіне байланысты ажырата алады, карбоксил тобын және оның құрылысын анықтай алады, органикалық қышқылдарды бейорганикалық қышқылдардан ажырата алады. Миға шабу. Бұл суреттердің карбон қышқылдарына қандай қатысы бар деп ойлайсыңдар? Дұрыс. Яғни сүт қышқылы. Келесі тапсырма. Тауықтың, құстардың құмырсқа илеуіне шомылып аунап жатқанын көрдіңіз бе? Не үшін деп ойлайсыз? Дұрыс. Құмырсқа қышқылы. Себебі құмырсқа илеуінде құмырсқа қышқылы болады. Тауықтың, құстардың, жануарлардың құмырсқа илеуіне аунауында үстіндегі биік бүрлеулер өледі құмырсқа қышқылына, сол үшін аунайды екен. Келесі тапсырма. Қышқылдардың формулаларын оқып, аттарын толықтай атаңыз. Дұрыс. Тұз қышқылы, азот қышқылы, ортофосфор қышқылы, күкірт қышқылы, бромсутек қышқылы, көмір қышқылы. Яғни бұлар бейорганикалық қышқылдарға жатады екен. Ал бүгін өтетін тақырыбымыз органикалық қышқылдар, яғни карбон қышқылдары. Карбон қышқылдары молекула құрамында бір немесе бірнеше сутек атомдары карбоксил тобына алмасқан көмірсутек туындылары. Карбоксил тобы COOH, карбонил және гидроксил топтарынан тұрады. Карбон қышқылдарының жалпы формуласы RCOOH. R деп отқанымыз көмірсутек радикалы. Көмірсутек радикалының табиғатына байланысты жіктеу карбон қышқылдары, яғни үш топқа бөлінеді екен. Қаныққан карбон қышқылдары қаныққан және ароматты. Қаныққан карбон қышқылдарына сірке қышқылы жатады мысалы. Қаныққан карбон қышқылдарына олейн қышқылы. Ароматты карбон қышқылдарға бензол қышқылы жатады екен. Негізгілігіне байланысты карбон қышқылдары тағы да үш топқа бөлінеді екен. Бір негізді карбон қышқылдары, екі негізді және көп негізді. Бір негізді карбон қышқылдарына стеарин қышқылы жатады мысалы, құрамында СОХ біреу. Екі негізді карбон қышқылдарына янтар қышқылы жатады, құрамында карбон қышқылы СОХ екеу. Көп негізді карбон қышқылдарына лимон қышқылы жатады екен. СОХ бұл жерде үшеу. Соған байланысты екен. Карбон қышқылдары радикалында қосымша функционал топтары бар қышқылдар да болады. Мысалы, сүт қышқылы және глицин қышқылы. Сүт қышқылында СОХ-тан бөлек OH гидроксил тобы тұр, ал екіншісінде глицин қышқылында СОХ-тан бөлек NH2 амин тобы тұр екен. Карбон қышқылдарын көбіне тривиальды атаумен атайды, яғни тарихи ескі атаумен. Бұл атау карбон қышқылының алғашқы пайда болуымен байланысты. Мысалы, құмырсқа қышқылы құмырсқадан, сірке қышқылы сірке судан, май қышқылы майдан алынған. Халықаралық атаулар жүйесі бойынша карбон қышқылдарына сәйкес қаныққан көмірсутектің атына қышқыл деген сөз қосып атайды. Енді кестеге назар аударайық. Формуласы халықаралық атауы және тривиалды атауы, яғни тарихи атауы. H2OH метан қышқылы немесе құмырсқа қышқылы деп аталады. CH2OH этан қышқылы немесе сірке қышқылы. C2H5OH пропан қышқылы немесе пропион қышқылы. C3H7COOH бутан қышқылы немесе май қышқылы. C4H9COOH пептан қышқылы немесе валериан қышқылы деп аталады екен. Қышқылдардың шарөзектің модельдері алдарыңызда беріліп тұр. Құмырсқа қышқылы, сірке қышқылы және пропион қышқылы. Құмырсқа қышқылы бір негізді қаныққан қышқыл, өзіне тән өткір иісі бар. Құмырсқалардың бездерінен бөлінетін күйдіргіш зат. Спирттегі ерітіндісі ревматизм ауруын емдеу үшін пайдаланылады.
сірке қышқылы, өткір иісті, суда жақсы еритін түсті сұйық зат, бір негізі қаныққан карбон қышқылы, сірке қышқылы жануарлардан бөлініп шығатын зәрдің, кердің құрамында кездеседі. Сусыз сірке қышқылын мұзды сірке қышқыл деп атайды. Себебі 16 градуста ол қатып, мұзға ұқсас кристалдайды. 70-80% ерітіндісі сірке эссенциясы, ал 6-9% сулы ерітіндісі астаналық сірке суы деп аталады. Сірке қышқылы бояу өндірісінде, медицинада, дәрі-дәрмек жасауда қолданылады. Пальмитин және стеарин қышқылы иіссіз суда ерімейтін қатты заттар, майдың құрамында болатын жоғарғы карбон қышқылдары. Бұл қышқылдары майлардан бөліп алады. Қышқылдардың тұздарынан сабын, автокөлік майларын, май шамдарын алуда қолданылады, яғни свет жасауда. Лимон қышқылы көп негізді қышқыл. Лимон қышқылы лимон, ананас, қарақат, бүлдірген жемістердің құрамында кездеседі. Лимон қышқылын тәтті сусындар жасауда, кондитер саласында және дақтарды кетіруде қолданылады. Сүт қышқылы гидроксил қышқылдардың қарапайым өкілі, ашыған сүт пен капустада, тұздалған қиярда, ірімшіктің құрамында кездеседі. Дәрі-дәрмек кондитер өндірісінде пассификаттар, заттар алуда қолданылады. Карбон қышқылдарының физикалық қасиеттері. Қаныққан карбон қышқылының алғашқы үш мүшесі құмырсқа, сірке, пропион қышқылдары, өткір иісті сұйық заттар суда ериді. Май қышқылының жағымсыз иісі бар, суда нашар ериді. Жоғары карбон қышқылдары С10-нан бастап қатты заттар суда ерімейді. Гомологтық қатарда молекулалық массалардың өсуіне қарай суда ерігіштігі кемейді. Қайнау температуралары өседі. Карбон қышқылдарының химиялық қасиеттері. Суда еритін карбон қышқылдары диссоциацияланады. Мысалы, құмырсқа қышқылы. Белсенді және орташа белсенді металдармен әрекеттескенде түссіздік сутегі ұқсады. Метал оксидтерімен және гидроксидтерімен әрекеттескенде тұз және су түзіледі. Карбон қышқылының қолданылуы, яғни дәрі-дәрмектер жасауда, сірке эссенциясы, жіптер бояуда, ерігіштер алуда қолданылады екен және бояу өнеркәсібінде және тамақ өнеркәсібінде карбон қышқылдары қолданылады екен. Сабақты бекіту және қорытындылау тапсырмалары. Бірінші тапсырма: қаныққан карбон қышқылдары формулалар ретіндегілерін жазу, қанықпаған карбон қышқылдары формулалар ретіндегілерін жазу, ароматты карбон қышқылдары формулалары және ретіндегілерін жазу. Енді жауабымен салыстырып тексереміз. Келесі тапсырма: мына қышқылдарды жіктеп, екі топқа бөліп, органикалық қышқылдарды бөліп, органикалық қышқылдарды бөліп. Жауабымен салыстырамыз. Келесі тапсырма: функционалдық топтарды сәйкестендір. Жауабымен салыстырамыз. Келесі тапсырма: айналуларды жүзеге асырыңдар. Жауабымен салыстырамыз. Тапсырмаларды орындап болғаннан кейін мына бағалау критерийлері бойынша өздеріңді бағалаңдар. Жауап толық емес немесе қатемен орындалған болса, сабақты қайтадан қайталау керек. Яғни қайталап оқимыз. Кері байланыс рефлексия. ББ кестесін толтыру. Яғни ББ әдісі бойынша бүгінгі сабақты қорытындылаймыз. Білемін, білдім, әлі де білгім келеді. Үйге тапсырма. Тақырыпты оқу. 11-12 деп шығару. Вен диаграммасын құру, құмырсқа қышқылы мен сірке қышқылына сөз жұмбақ тест құрастыру. Сау болыңыздар!